أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكل مذاق الله تعالى غتان أول ذات بزد جوختان باردتا بزد ونية غسنا غشن جارتا Bizden talap etkenin tek qana özine ibadat etu qana boldu. Allah Taala bükül kemşilikten pek, bükül toluqtıqtın iyesi, kusası da, serigi de jok bolğan Rabbimiz ol. Waqtqa mekenge şektöl emes, eş närseni jaratpay turup Allah Taala ejelden boldu. Allah Taala äri mängi. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга Аллах тааланын салават сәлемдери болсун. Ол киси бүкүл әлемдердин мырзасы, пайгамбарлардын да мырзасы. Аллах таала пайгамбарыбыз салават айтуу жайында Куран кәримде билесиздер: Инна Аллаха ва малаикатаху йусаллуна аля-н-наби Ya eyyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima degen ayette aytkan. Rasında Allah Taala jene onun perişteleri osı paygamberimiz sallallahu alayhi ve sellemge salavat aytat deydi. Allah Taala'dan bolgan salavat ol ne? Rahmeti, mağfireti, artıqçılığı. Al perişteleriden bolgan salavat ol da Duğa tilew, istiğfar tilew paygamberimizga qatıstı. Ol kisin künäsi joq bolgandıktan ol ne bolup esepteledi? Derejesin biik kılıw retinde salavat aytıladı. Sol ayatın jalgasında Allah Taala onun perişteleri paygamberga salavat aytadı. Ey musulmandar, sender de paygamberga salavat aytıñdar deydi. Biz salavatımız sallallahu aleyhi ve sellem dep aytumen paygamberimizga jaqsılıq tilegen bolamız. Salavat aytuudun artıqçılığı jayında Peygamberimiz hadisinde mınandai hadis keledi. Eger bir musulman mağan bir salavat aytatın bolsa Allah Taala oğan on salavat aytat deydi. Salavat degeni Peygamberimizga jaqsılık tilew, duğa mağanası. Sallallahu aleyhi ve sellem dep aytsak Allah Taala bizge on salavat aytat eken. Qaraңыздар, bul duğa eş qaşan кайтарылмайтын дуга. Үткени пайгамбарга истелинип жаткан дуга. Биздин дугабыз пайгамбарыбызга кабыл болдума? Демек Аллах Таала да бизге миндеттүү түрдө не? Со кабыл болгондугу үчүн жана уадеси хак болгондугу үчүн бизге 10 салават айтат экен. Эң муктаж болуп турган нерсебиз Аллах Тааланын бизге салаваты. Аллах Тааланын бизге салаваты ол биздин бизге деген магфирети, рахмети, берекети, ризашылыгы. Sonday bir salavat ben biz köptegen jaqsılıqtarga jetse degenbiz. Bul hadiste jeñildegi paygambarımızdın Allah Taala'nın öte süyükte pendesi ekendigin bildiretin hadislerdin biri. Allah Taala paygambarımızga salavat selamderin jaudırsın. Özleriniz bilesizler, sizlermen İmam Navavi'nin 40 hadis jıynağın bastagan bolatınbız. Sol 40 hadis İslamdagı Тиректер болуп эсептелинетин 40 хадис эди. Бүкүл исламдын маанасын осы 40 хадис камтыган эди. Алла буйрутуп сонун бир аз хадис, осы китептин бир аз хадистерин өттүк. Энди келеси хадисибиз Абу Хурайра радиллаху анхудан жеткизилди. Билесиздер, Абу Хурайра радиллаху анху сахабалардын эң пайгамбарыбыздан көп хадис рөйөт эткен киши болуп эсептелинет. 5734 хадис пайгамбарыбыздан риwayat эт экен, жеткизген. Ос кисинин хадисинде не дейди? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейди: "Анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям قال: "Мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир, фалиякул хайран ау лиясмут, ва мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир, фалиукрим жараху, ва мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир, фалиукрим дайфаху." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet çatır dedi. Kimde kim Allah Taala'ga
Және ахирет күніне иман келтіретін болса, жақсы нәрсені сөйлесін де, егер жақсы нәрсе сөйлей алмайтын болса, оғында үндемесін дейді. Және жалғасында осы хадистің кімде кім Аллах Таалаға және ахирет күніне иман келтіретін болса, шынайы мұсылман болатын болса, онда көршісін құрметтесін дейді. Көршісін қадірлесін дейді. Және кімде кім Аллах Таалаға және ахирет күніне иман келтіретін болса, қонағына құрмет көрсетсін дейді. Дініміздің кең мағыналы хадистерінің бірі, бұл хадиске амал етумен дүние ахиретімізде бақытты болатын хадистердің бірі. Бұл хадисте айтып жатқан нәрсе, басында пайғамбарымыз айтты, кім Аллах Таалаға және ахирет күніне иман келтірсе деді. Бұл сөз нені білдіреді? Яғни, кімде кім осы үш нәрсені істемей, Аллах Таалаға иманы және ахирет күніне иманы бекем болмайды екен, иманы кәміл болмайды екен. Иманды кәмілеттендіруге осы үш нәрсенің өте әсері көп екен. Өйткені Аллах Таалаға иман келтірген адам Аллах Таалаң бұйрығына сөзсіз мойынсынады. Сөзсіз Аллах Таалаң бұйрықтарын орындайды. Және ахирет күніне иман келтірген адам, қияметте Аллах Таалаң құзырында есеп берем деген адам өте үлкен жауапты осы үш нәрседе бекем болады. Тек қана жақсылық сөйлейді, көршісіне және қонағына құрмет көрсетеді. Енді бірінші қасиет, мұсылманға тиесілі болған қасиет – тілін сақтау, тек қана жақсылықта қолдану. Бұл қасиет жайында басқа хадистерде не деп келді, сол мағыналарға тоқталамыз. Бірде пайғамбарымызға бір кісі келіп, «Я Алланың елшісі маған өсиет етеді, мен соны амал ет, жәннатқа кіретін сонда бір жақсы өсиеттер айт» деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, «Сен Аллах Таалаға тақуалық қыл» деді. Өйткені ол бүкіл жақсылықтың негізі болып есептелінеді. Және Аллах үшін күрес деді, ол мұсылманның қасиеті дейді. Және Аллах Таала сен көп зікір ет деді. Аллах Тааланың есімін атып, немесе Құран оқып, ол саған дүние ақиретте нұр болып есептелінеді. Нұр болып өзіңнің алдыңнан шығады деді. Және сен тіліңді сақта деді. Тек қана жақсылықты айт деді, сол тіліңді сақтағандықтан сен шайтанның үстінен жеңесің деді. Білесіздер, басымызға бәленің бәрі сол шайтанның кесірінен болады. Шайтан бізге әсерін тигізе алмайды екен, қашанда біз тілімізді сақтап жүрсек. Сонда сен не тіліңді сақтасаң дейді, шайтанның үстінен жеңіске жетесің дейді. Бұл жерде тіл сақтау өте маңызды, дүние ақиретімізге пайдалы нәрсе екендігін айтып кетіп жатыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Қараңыздар, дүние ақиретімізге пайда болатын тақуалық және Аллах Таалан зікір ету, Аллах Таала үшін әрекет ету. Осы қасиеттер бізге дүние ақиретімізде пайда беретін амалдар екен. Және ғалымдарымыз айтқан не? Осы данышпандар, дана кісілер айтқан 10 күнәнің 9-ы тілден екен деп, иә? Күнәнің бәрі өтірік айту дейсіз ба? Біреуді ғайбаттау, сөз тасу, өсек, жамандау бәрі тілден болып есептелінеді. Адам денесі дейді, амалдары үш бөлікке бөлінеді дейді. Бірі тіл, екіншісі денесі, үшіншісі жүрегі дейді. Бәрінің дәрежесін көтеріп қойған дейді. Жүректің дәрежесін иманмен көтеріп қойған, ол иман Аллах Таалаға иман келтіріп, Аллах Таалан бірлегендіктен жүректің дәрежесін көтеріп қойды. Иман нұры сол жүректе болады дейді. Екіншісі сол иманға себепші болған қасиетті ұлы сөз, кәлима шахада, ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан расулуллах деген сөзді сол тілмен айтқандықтан тілімізді Аллах Таала дәрежесін көтеріп қойды дейді.
Ал денемизде болса намаз окугандыктан, ороза устагандыктан, кажылыкка баргандыктан, сонда бирөөгө жакшылык истеп көмөктөшкөндүктөн динибиздин да даражасын көтөрүп койду. Аллах тааланын кулунда ал сонда кадирле дине болуп эсептелинет дейт. Ал энди осы дененин кадирин сактоо үчүн бизге бакылайтын осы үч нерсеге бакылаочулар орнотту дейт. Бакылаочуларды бекитти дейт. Ал биринчи бакылаочу жүрөктүн бакылаочусу нәпси дейт. Адамдын жаны. Жүрөгүн не кылуу керек дейт, сактоо керек. Аллах Таала жүрөктөгү нерсени тек гана өзү билет. Адамда жүрөгүнө сол мән берип, сол өзүнүн несине мән берүү керек дейт. Ал тилди бакылайтын зат ол эки периште дейт. Оң ыйыгымызда жана сол ыйыгымызда сондай жазуучу периштелер бар дейт. Ар бир жазган сөзүмүздө эсептеп отурат дейт. Ал динибиздин бакылаочусу буйруктар менен тыйымдар, Аллах Тааланын буйруктары менен тыйымдары. Осы нерселер амалдарыбыздын дұрыс болуын бақылап отырады бұйрықтар мен тыйымдар. Ал енді кім жүрегін сақтай алмаса дейді, жүрегіне мән бермесе Құдай сақтасын жүрегіне мұнафықтық кіреді дейді, екі жүзділік кіреді дейді. Ал енді кім тілін сақтамаса дейді, онда ол күпірлікке барады дейді. Ал енді денесін кім сақтамаса, онда ол күнәкарлыққа барады, күнә істеуші болады дейді. Аллах Тағала сондықтан да жүрегімізді де тілімізді де денемізді де сақтауды нәсіп етсін. Пайғамбарымыздың және бір хадисінде кім бұрынғы кезде білесіздер құлдық кезі болған, ислам бірте-бірте құлдықты не жоққа шығарды. Сол бұрынғы құлдық болған кезде кім құлын ұратын болса, оның жазасы ретінде құлды азат ету керек дейді. Жазадан, яғни қиямет күні Аллах Тағаланың азабынан құтылу үшін. Аллах Таала дейді, кімде кім сол тілін сақтаса, сол кезде Аллах Таала оның несін әуретін сақтайды екен. Яғни кемшіліктерін жасырып қояды екен. Әлемде өткен үлкен төрт патша дейді, олар тіл сақтау жайында бір ауыздан не бір келісіп айтқан сөздері бар екен дейді. Ол бұрынғы Персияның патшасы былай деген дейді. Мен өзімнің айтпаған сөзіме еш өкінбегем, бірақ айтып қойған сөзіме талай рет өкінген деп айтқан дейді. Және Қытайдың патшасы деп айтады дейді, мен айтпаған сөзіме патшам, соның айтпаған сөзімнің бейімін деп айтады дейді. Ал егер айтқан бір сөзі айтатын болсам, ол менің патшам дейді. Мені басқарады дейді. Ал Румның патшасы не дейді? Мен өзімнің айтпаған сөзіме шамам жетеді, бірақ айтып қойған сөзіме шамам жетпейді деп айтқан екен. Және үндінің патшасы дейді, өте ғажап дейді, бір адам бір сөз айтады дейді, ол сөзбен дәрежесін көтере алмайды дейді, пайда бермейді дейді. Дәрежесін көтере алмаған бола тұра, және оған сол сөзі пайда да бермейді дейді. Яғни пайдасыз сөзді айтқан адамға өте ғажаптанам деп, осы бұрынғы патшалар бос сөздің өте адамға зиян екендігін айтып өткен дейді. Енді осы тіл сақтау жайында және бір пайғамбарымыздың хадисі, бес сипат, бес қасиет, ол тек қана мұнафықта болады дейді. Осы бес сипатпен кім сипаттанса, онда мұнафықтан ол екі жүзділіктен аулақ болады дейді. Ол бес сипаттың бірі дінін терең түсінуі. Мұсылман адам дінін терең түсінуі адамды екі жүзділіктен сақтайды дейді. Екіншісі тілінде тақуалық қылу. Аузына келген нәрсені оттамай, тілін сақтау, ол да мұнафықтан сақтайтын нәрсе дейді. Үшіншісі адамдардың жүзіне күлімсіреп қарау. Бұл да шынайы мұсылман адамның белгісі екен. Бұл белгілер мұнафықта болмайды екен. Және жүрегінде нұр дейді, мұсылман адамның, мұнафық емес адамның жүрегі нұрлы болады дейді. Және мұсылмандарға жақсылық қалайды дейді. Мұсылмандармен бауырмашыл болады дейді. Бұл да шынайы мұсылманның белгісі екен. Егер мұсылманшылықта бауырмашылық өте аз болып, қатыгез болып жатса,
Кудай сактасын ол да мунафиктын белгиси экен. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Кимде ким маган эки эриндин арасындагы нерсеге жана эки саннын арасындагы нерсеге кепилдик берсе, жооп берем деп кепилдик берсе, мен оган жаннатка кирүүнө кепилдик берем" дейди. Яны ким тилин сактаууга кепилдик берсе, тилин сактаса жана эки путунун арасындагы мүшөсүн сактаса дейди зинадан, пайгамбарыбыз "мен онун жаннатка кирүүнө кепилдик берем" дейди. Жана пайгамбарыбыздын жана бир хадисинде "эмне деген жакшылыкка кенелген адам" дейди, "кандай сипаттагы адамдар олар? Тилин сактаган адамдар" дейди. "Үйүн кең кылган, конакшыл" деген маанадагы хадис жана "өзүнүн катерлигине жылаган адам эмне деген жакшы адам" деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сол адамдарды мактап өткөн экен. Ғалымдарымыз айтат, дана кісілер тілін сақтауда 7000 жақсылық бар дейді. Бұл 7000 жақсылық 7 сөзде жасырынған деп. Әрбір сол қасиет 7 қасиет. 7000 жақсылық ата дейтін қасиет дейді. Сол бірінші тілін сақтап сақтаған адам дейді, ол тілін сақтаумен ғибадат болып есептелінеді дейді. Тілін бос нәрседен тию ол да ғибадат дейді. Ешқандай бір қиыншылықсыз өтелінген ғибадат дейді. Екінші қасиет ол не бір алтын күміс болмаса да адамға зейнет болып есептелінеді дейді. Үндеместік тілін сақтау. Ешқандай алтын күміс сақтаса да ол адамға зейнет болып есептелінеді дейді. Келесі сондай абырой болып есептелінеді, оның не сол тілін сақтау дейді. Бір абырой дейді ол басшылық иесі болмаса да дейді. Сосын адамның қорғаны дейді, қандай қабырғасыз адамның қорғаны дейді. Үндеместік тілін сақтау адамның қорғансыз адамның қорғаны дейді. Келесі қасиет ол кез келген адамға айтып қойып кешірім сұраудан сақтық дейді ол. Үндеместік тілін сақтау адамды айтып қойып өкініп адамнан кешірім сұнаудан сұрау деген сондай төмен жағдайға түсіріп қоймайды дейді. Сосын ол және бір қасиеті иығымыздағы екі періштеге жеңілдік дейді. Оларға біздің көмегіміз, оларды не рахаттандырғанымыз дейді. Келесі адамның айыптарын жасыратын, жазыра тұрған қасиет осы не үндеместік тілін сақтау қасиеті дейді. Адам айыптары, кемшіліктері болады. Қаншалықты көп сөйлесе, оның адамның қандай екендігі, мінез құлқы, айып кемшілігін бәрі біліп қалады. Сондықтан да ол үндемей тұру, яғни тілін сақтау ғалымда болатын болса, ол ғалымға несін дәрежесін арттырады, зейнетін арттырады дейді. Егер наданға болса, наданда сондай үндеместік, надан болғанда ілімі жоқ адам, онда ол адамның сол ілімі жоқ адамның қате кемшіліктерін жасырады дейді. Біз жаңелдегі хадисімізге негіздеп тіл сақтау жайында кішкене баяндама бердік. Енді келесі қасиет ол көрісіне жақсылық болу. Пайғамбарымыздың хадисін білесіздер, Жибрил алейхиссалам "маған соншалықты көршіге жақсылық қылу турасында көп айтқандықтан мен уақыт келе Жибрил алейхиссалам осы көршіме маған мирасқор қылама деп ойлап қалдым" дейді. Яғни Жибрил алейхиссалам пайғамбарымызға "соншалықты көршіге жақсылық қыл, жақсылық қыл" деп қайта-қайта айтқаннан болашақта Жибрил алейхиссалам "осы көршім маған мирасқор бола ма" деп ойладым дейді. Яғни мирас кімге беріледі білесіздер? Өзінің жақын туыстарына беріледі. Баласына, әкесіне, бауырларына. Соншалықты көршінің қадірі жоғарылы болғандықтан мұсылмандарда "осы мирасқор бола ма" деген ой туындады дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол Жибрил алейхиссаламның өсиетіне қандай амал етті? Білесіздер, пайғамбарымыздың
еврей мусулманга кас душман болган сондай бир башка дин өкүлү, башка улт өкүлү көрүшү болгон. Ол сол пайгамбарыбызга душманчылыгынан күндө пайгамбарыбыздын үйүнө мусур төгөт экен. Пайгамбарыбыз оган индемейт. Мусурун жыйнап көрүштү менен көргөн карым катнашта калат. Бир күн караса адеттегидей мусур төгүлмөгөн. Пайгамбарыбыз неди да кайгырат. Көрүшүмө бир нерсе болуп калдыма деп пайгамбарыбыз көрүшүмүздүн үйүнө зиярат этип барат. Шын менен караса көрүшсө сол жаңгиле душмандык кылып жаткан еврей көрүшсө ауырып жаткан болот. Ауырып жаткан кезде ол көрүшүнө жылы лебиз менен бүгүн карасам мусур төгүлмөгөн экен, сага бир зыяндык жетти ма, ауырлык жетти ма деп сени зиярат этип келдим деп айтат. Караңыз, сонча жылдан бери сол мусур төгүп пайгамбарыбызга зыян жеткизип келаткан жаңелдеги көрүшсө пайгамбарыбыздын бул улуу мүнөзүн көрүп сол кезде эмне дейди? Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан расулуллах деп динди кабылдайт. Пайгамбарыбыздын осы дин маселелеринде шаригат жолунда бизге өнегелиги бул. Кез келген айтылган хадистерде пайгамбарыбыз биринчи өзү амал менен көрсөтүп берген. Жана бир хадисте айтады: "Я Расулуллах, пайгамбардын көрүшүнүн бизге хакысы кандай?" деген кезде көрүшүнүн сендеги акысы эгер карыз сураса карыз берүүң дейт. Эгер ауырып калса аны зиярат этүүң дейт. Эгер бир кайгы жететин болса кайгысына серттешүүң дейди. Эгер бир көмөк сураса көмөк берүүң дейди. Эгер насихат сураса насихат берүүң дейди. Эгер кайтыш болатын болса жерлеүүң дейт. Эгер башка бир жерге сапар чегип кететин болса үйүн, отбасын сактауың дейт. Эгер саган зыян беретин болса онда зыянына сабыр кылуң дейт. Көршүгө карым катнаш, көршүнүн хакысын берүү жакшылык кылса жакшылык кылып, жамандык кылса жамандык кылуу эмес дейт. Ол адам көршүнүн хакысын сактамаган дейт. Балким көршүнүн хакысын сактаган адам ким дейди? Эгер көршүсү зыян берип жатса оган эмне сабыр кылуу дейт. Мен көршүнүн хакысын сактаган адам осу болот экен. Жана көрчү үч түрлүү болот дейт. Бири мусулман эмес, өзүнүн дининен башка туустугу да болмаган көрчү. Онун көрчүлүк бир акысы бар дейт. Экинчи көрчү ол мусулман, бирок саган туусу эмес болгон көрчү дейт. Ол адамдын сенде эки акысы бар дейт. Мусулмандык акысы бар жана көрчүлүк акысы бар дейт. Үчүнчү көрчү дейди, ол саган туустугу бар әрі мусулман болгон көрчү дейт. Ол көршінің сенде үш ақысы бар дейді. Мұсылмандық ақысы, көршілік ақысы және туыстық ақы. Және пайғамбарымыз және көршінің ақысы жайында айтады: "Сендер көршілеріңе қазандарыңмен зиян тигізбеңдер" дейді. Бұны қалай түсінеміз десе, егер бір жақсы тамақ жеп жатқан болсаң, көршің ондай шамасы жетпей, жағдайы жетпеген кезде ол казанның исі көршіңе жетеді дейді. Сол кезде егер сондай істейтін болсаңдар, қазандарымен зиян тигізбеңдер. Ол дегені сол тамағыңнан көршіңе алып барып бер дейді. Және басқа бір хадисте егер тамақ істесеңдер, мысалы сорпа істесеңдер, сорпасын көп қылып дейді, көршілеріңе де жететіндей қылыңдар дейді. Жоқ дегенде дәмі ұстататындай көршілеріңе сол тамақтарыңнан оласыңдар дейді. Білеміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол көрші жайында сахабаларына көп айтып, өзі де көршісіне ең көркем қарым қатынас қылған пайғамбарымыз еді. Аллах тағала бізді де сол пайғамбарымызға, сахабаларға ілесіп сондай көршісіне жақсы болған адамдардан қыла көрсін Аллах тағала. Енді көршілік тек тұрғын үйде емес, бәлкім
Окуумузда да, жумусубузда да касымыздагы адамдар көрчү болуп эсептелинет экен. Биздин серктерибиз баары сол көрчү болуп эсептелинет дейт. Энди жаңы элдеги хадисибиз биз айтып кеткенбиз. Үч касиет ахиретке Аллах Таалага иман келтирген адам үч касиет менен сипаттануу керек. Тилин сактоо керек, көрүшүнө жакшылык кылуу керек, конагын курметтөө керек дейт. Пайгамбарыбыз конак курметтөө жайында konaktan hükümün aytat. Bir adamga konak gelse, onu bir gün jakslap kütüğü mindet deyip. Ekinci gün, üçüncü gün jakslap, özüne bir istep jürgen tamagının oğan sol adamga da, konağına da ulasu kerek bolat deydi. Aldına koyup, sol tamaktandırıp, al üçüncü günden artkanı, endi jañelde üy iyesine mindet emes, bırak жақсылық қылса ол садақа болып есептелінеді дейді. Ғалымдарымыз айтады, сондықтан егер бір адам келсе, сол бір күн жақсылап күнделікті болмаған тамақтармен мықтылап күтуін керек болады дейді. Екінші күн, үшінші күн өзінің бұрынғы жеп жүрген тамағыңды қонағыңа қоясың дейді. Үшінші күн ары қарай өзіңнің ықтиярыңда және де қонақтың жөнін сұрайсың. Немесе садақа қылам десең, ары қарай қонақты сыйын жасай бересің дейді. Енді ғалымдарымыз айтады, егер қайсы бір үйге қонақ келетін болса дейді, онда сол қонақ өзімен 10 берекет алып келеді екен. 10 берекеттің біреуін өзі алып қайттан өзімен бірге кетеді дейді, 9 берекені қонақ болған адам сол жаңылдағы үйге тастап кетеді екен. Аллах Тааланың сондай берекеті қонақ келген үйге болады екен дейді. Қонақ күтпеу жайында білесіздер, бір хадистерде айтылады. Егер қонағын күтпеген адам дейді, адамның көзіне сол қонақтың жақсылап сыйламаған адамның көзіне топырақ толсын деп айтады. Бұл да өте ауыр нәрсе екендігі де айтылып жатыр хадистерде. Сондықтан Аллах Таала біздің қонағымызға лайықты дәрежеде құрмет көрсетуіміз нәсіп етсін. Кейбір ғалымдарымыз айтады екен, қонақ келген кезде адамның міндеті барын қонақтың алдына салу дейді. Ал қонақтың міндеті болса дейді, сол барының бергеніне риза болу дейді. Және қонаққа ыңғайсыздық тудыратын нәрселерден аулақ болуы дейді. Және жол жүрем маған рұқсат бер деген кезде рұқсат беруі дейді. Бұл хадисті қорытындылайтын болсақ, бізге міндетті болатын осы хадиске амал етіп өзімізді қоғамымызды түзейтін өте үлкен мағыналы хадис. Біз тіліміздің сақтауымыз және көршімізге жақсылық істеуіміз, ол бізге зиян жетіп жатса біз сабыр қылуымыз және көршінің хақысын өте қадірлеуіміз. Өйткені білесіздер, зинаның жазасын пайғамбарымыз өте ауыр айтқан. Ал бірақтан дейді, көршінің жұбайымен зина істейтін болса, ол 10 есе ауыррақ болады дейді кәдімгі зинадан. Бір ұрлық жазасы қол кесу болса, күнәсі өте ауыр болатын болса, көршінің үйіне ұрлық қылу дейді, 10 есе жазасы ауыр дейді. Көршіге істелген бір зиян оны еселеп қатты жазаға душар болуымызға себеп болады екен. Және қонақты күту дейді. Бұл қонақ Аллах Тааланың бізге жіберген берекет екен. Қонақтың қақысында сақтау біздің міндетіміз екен. Аллах Таала ескен білгенімізді амал ету нәсіп етсін. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи раббиль алямин.